Μια χάθες και λέω. Болот, қалыңыз ұлай. Рахмет, тәуірімін. Егі қашын шығарастыр. Асықпаңыз. Ағызаңыз бір қалыпты жұмыс істей бастаған соң, еңізге қайтарамыз. Мен сізге бір жеке шаруамен келіп едім. Я дәрігер, айта беріңіз. Мәселен шешуге көмектесе аласыз ба? Енді қолымен келгенше көмектесем. Біздің жұмыс адамдарға көмектесу ғой. Қазір. Әлі, Тайыр. Қалың қалай. Бір жұмыс бар. Қазір саған бір адамның номерін жіберем. Сол адамға көмектесіп жібер, жарай ма? Жақсы. Сізге дәрігер өздері хабарласады. Рахмет сізге. Сізге өмір бойы қарызым дәрігер. Оларға кешке барамыз деп айт. Сосын ескертіп қой. Жандосқа бір нәрсе болса, басқаша сөйлесеміз. Түсінікті ғой. Мен алтын шашқа кеттім. Кешке қонақтар келеді. Дайын болыңдар. Өзгеріс байқалмайды. Көп ойындамаңыз, жүрегіңізге әсер етеді. Жарайды, дәрігер. Міне. Рахмет. Жүре ғой, балам. Сен мына жерге отырып, мына фильм көре ғой, жарай ма? Мен қазір келем. Насағын? Рахмет. Дамир қайда? Мына жақта мультфильм көріп отыр. Серуендеп қайтамыз ба? Адамға тәңір нұр берсе де, еркіліктен жеңіліп қал. Далада жаңбыр ғой. Мейлі? Мен де осы сұраққа жауап іздедім. Жарай. Қол шатырды аласың ба? Иә. Ауыр ай, тамаша болып тұр. Жан, кешірші мен. Сенікінің бәрі дұрыс. Таңертең ұйқыдан тұрған кезде жанымда жоқсың бер. Қатты қорқып кеттім. Енді жандарыңда жиі болам деп уәде беремін.
Кесті. Мүмкін демалыс алып, шетелге барамыз. Теңізге барса қалай бересің? Сен, Дамир, және мен. Бірақ сен әлі толықтай кешірілген жоқсың. Түсіндім. Мен де күнде төбе дайын. Кеше жақтың үйге апыдым. Дайын болмай. Өртің өшің. Сен үйге кіріп. Менің атым Тайыр болады. Болаттың өтінші мен келдім. Бір жағдайға тап болғансың ба? Иә. Сіз мені қайда таптыңыз? Ол менің жұмысым. Түсінікті. Ішке кірейік. Кіріңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз Құралай Қалиевасыз ба? Иә. Кешіріңіз. Сіз мені танымайсыз. Мен... Сіздің әкеңізбін. Сіз не айтып тұрсыз? Құралай, менің есімім Берік. Қызым, бар екеніңді білген бойда сені іздеп келдім. Мүмкін сіз шатастырып тұрған шығарсыз? Түсінем. Түсінем. Сіздің анаңыздың аты жөні Қалиева Айгүл Мақсұтқызы. 1975 жылы туған. Солай ма? Талғар қаласында тұрған. Оң жақ бетінде кішкентай мені бар. Иә. Сіз оны қайдан білесіз? Біз жақын дос болғанбыз. Қайран жастық. Мен сізге бәрін түсіндіріп берем. Жүріңізші, сыртқа Данияр, мәселенің мән жайын маған түсіндіріп айтып бер. Ары қаратай, шешуге көмектесемін. Бір жақыныма қалып төніп тұр. Өтінем бұл әңгіме екеуміздің арамызда қалсын. Жағдай түсінікті. Әлгі қоймаған жерде. Өзім көрсетем. Кешкісін сағат 7-те көлік жіберемін.
Құралай, түсінем. Менің келуім сен үшін күтпеген оқиға. Мен де есеңгіреп қалдым. Қызым бар екенін білмедім. Сізді анам екеуімізді тастап кеткен дегеннен басқа ештеңе естіген жоқпын. Мүлдем ештеңе естіген жоқсың ба? Кезінде бізді тастап кеткен екенсіз. Енді не үшін келіп тұрсыз? Қызым бар екен білген бойда бірден осында жеттім. Оны сізге кім айтты? Атаң айтты. Өзі неге келмеді, аман ба әйтеуір? Аман, аман. Таңертең үйлеріңе соққанмын. Кішкене ауырып тұр екен. Ертең ауруханаға өзім соғамын деді. Мұнда не үшін келдіңіз? Сұп сұлу болып өсіпсің. Жас кезіндегі анаң секілдісің. Оның қандай болған білесің бе? Жоқ. Мүлдем есімде жоқ. Мен кішкентай болған кезде қайтыс болған. Екіміз алғаш рет танысқанда, мен 20-да, ол 18-де болатын. Мен көрші ауылда тұрдым. Анаң базарда алма сататын, алманы содан алушы едім. Сөйтіп жүріп, араласып кеттік. Бір жылдай дос болып жүрдік. Сосын мен Мәскеуге университетке оқуға түстім. Ана екеуміз мен қайтып келген соң үйленетін болып келістік. Бірақ анаңның аяғы ауыр екенін білмеппін. Білген жоқсыз ба? Әлде мүлде білгіңіз келген жоқ па? Мен 2 жылдай үздіксіз хат жаздым. Жауап болған жоқ. Басқа біреуді тауып алған деп шештім. Бақытты болсын. Өмірлеріне араласпай қояйын дедім. Бірақ анаңды еш уақытта ұмытқан емеспін. Тағдыр қайтып осы жаққа мені алып келді. Енді не істемексіз? Осының бәрін не үшін керек сізге? Құралай, сен менің баламсың. Қалған өмірімізде араласып тұрайық. Кешігіп қалдыңыз. Менің жүрегім ауырады. Қанша өмірім қалғаны да белгісіз. Сондықтан өз отбасыңызға барыңыз. Маған сіздің әкелік қамқорлығыңыздың керегі шамалы. Құралай, өтінем. Қашақтамаш менен. Европаның ең үздік емханаларында таныстарым бар. Мүмкін соларға қаратамыз. Ота жасауға келмейтін жүрегі ақауы дегенде естігенсіз ба? Жоқ. Менің жүрегім кез келген сәтте тоқтап қалуы мүмкін. Ота жасауға келмейді. Маған донор керек. Ал донорды мен сияқты күтіп жүрген адамдар қаншама. Сондықтан бұл бір ғажайып. Ол ғажайыптың мүлдем болмайтыны белгілі. Өмірімде талай ғажайып нәрселер болып еді. Бүгін сені тапқаным сол ғажаптардың біреуіне қосып қоюға болады. Құралай, айтшы. Мен не істей аламын? Мен қолыма не келеді? Сіз мұнда көлікпен келдіңіз ба?
Ия. Онда мені атам апарып келесіз бе? Атама? Жарайды. Жүр. Маған анам туралы айтып беріңізші. Менде тек бірнеше суреттері ғана бар. Атам анам жайлы көп айта бермейді. Анаң өте жақсы адам болатын. Үнемі біреуге көмектескенді жақсы көретін. Бір күні кешкісін қыдырып шыққанбыз. Сөйтіп көрші аулада бәрі шулап жатыр екен. Бұл не болды екен деп барып қарасақ, жаңа кішкентай күшік құдыққа түсіп кетіпті. Анаң бірден аяғын арқанмен байлатып, құдыққа түсті де, жаңа кішкентай күшікті алып шықты. Иесінің риза болғаны соншалық, анаңа күн сайын шабдалап апарып беріп тұрыпты. Мен анаңды сүйетінмін. Шын сүйетінмін. Анамды шын сүйсеңіз, неге қайтып келмедіңіз? Білесің бе? Ғашықтық сезімі деген өзіңді мүлдем ұмытып, сүйгеніңді ғана ойлау. Соның бақытты болуын тілеу. Мен оған кедергі болатын шығармын деп ойлағам. Сүйсем қателескен екем. Бірақ сені тапқаныма қуаныштымын. Құрылай. Ата, қалыңыз қалай. Құлыным ау, айына қалды. Ауруханадан қалай жіберіп жүрсен? Сізді сағынып кеткен соң келдім. Берік аға апарып келем деген соң. Сан жасыма Берік. Жүр үйге кір. Рахмет. Ата, сіз не істеп жатырсыз? Құлыным ау, мына шарбақты жаңалақ қояйын деп, сен ауруханадан келгенде жарқылдап күліп сені қарсы алдым деп, жаңдан жасап жатырмын. Сізді ауырып жатыр деп еді ғой. Менің жасымда ауырмайтын жерің ауырмайтын күнің болмайды. Әкеліңіз, көмектесейін. 20 жылдан бер қолыңа балға мен балтаны қалай ұстауды ұмытып қалған шығарсың, ә? Күрек ұстамаған қол ұмытпай ма? Қойыңызшы. Балға ұстау велосипед айдаумен бірдей ғой. Қолыңа бір ұстасаң, өмір бақи ұмытпайсың. Ал, кәнеке. Мен неге кірейін, ата? Жарайды, қолым. Ата. Ау. Сіз неге Берік аға бізді тастап кетті дедіңіз? Ол маған анаңның аяғы ауыр екен білген жоқпын. Оқуға кеткенмін деді. Құлыным ау. Мен бұған да, анаңа да әуелі үйленіңдер дедім. Тыңдады ма? Құлақ асқан жоқ. Өз білгендерін жасады. Мен 2 жыл үзіксіз хат жаздым. Айгүлден жауап болған жоқ. Айгүл? Сені қорқып қашып кетті дейді. Мен қайтып келем, сосын үйленем деген. Сенен келген хаттарды жыртып-жыртып, өртіп жіберетін.
Неге? Анам сізді үлкен қалада жаңа өмір бастайды деп ойлаған. Бақытты болады деп шешкен. Әттең. Ертерек білгенімде ғой. Қолда барда алтынның қадыры жоқ. Қолдан кетіп қалған соң өкінді май. Әр нәрсенің қадырын кезінде біле бермейміз, ал білген кезде кеш боп шығады. Осында бірер күн қала тұрсам бола ма? Қалаға барғым келмейді. Туған жерімде біраз жүре тұрайын. Сізге де шарбақ тұрғызуға көмектесейін. Ертең ауруханаға бірге барармыз. Жарайды. Қалың келсе қала ғой. Орын жетеді. Рахмет. Ата, сағат қанша болды? 4:15 кетті. Менің ауруханаға баратын уақытым болды. Түскі емге кешіксем Данияр Әлімханұлы рұқсат. Рұқсат болса тұрайық. О, иә, онда. Ертең өзім барып қайтам. Жарайды. Сау болыңыз. Алтыным іш. Берік. Ол саған бәрін айтты ма? Иә. 20 жылдан астам уақыт көрінбей кеттім. Оның менен басқа жанашыры жоқ. Ал менің қанша өмірім қалды. Ол бір Құдайға аян. Ендігі жерде оған жақсы әке болуға тырыс. Әрине. Оның алдында онсыз да кінәлімін. Жалғыз қалдырмайын. Не? Жолдарың болсын. Рахмет. Атама апарғаныңызға рахмет. Мен орталықта қатты жалғастыраймын. Ал жанында жататын әйел болса, кеше қайтыс болды. Дәрігерлердің айтуы бойынша жүрек тоқтаған екен. Мені де дәл сондай өлім күтіп тұр. Ол әйел өлерінде өзінің бақытты екенін айтты. Оның айтуы бойынша барлық армандары орындалған екен. Ал сенің арманың қандай? Менің арманым теңізге бару. Және де шет елдерге барып, көне қалаларды көру. Ол жердегі адамдардың қалай өмір сүретінін көргім келеді. Бірақ үлгермейтін сияқтымын. Айтыңызшы, сіз Европада жұмыс істедіңіз ғой. Ол жердегі адамдар қалай өмір сүреді? Алғаш рет шетелге барғанымда мүлдем басқа әлемге келгендей сезіндім өзімді. Адамдары бір-біріне күліп жүреді. Ал мен алысқа барып көрмеппін. Көркем сурет мектебінде оқыдым қалада.
Атам екеміз базарға барамыз. Ол жерде біз алмас атамыз. Мүлдем еш жаққа барған жоқсың ба? Жоқ. Бүгін ауруханаға бармай қойсаң қайтеді? Бүгін білмеймін. Емдеуші дәрігер онсыз да маған ашуланып жүр. Не үшін? Бірнеше рет күн тәртібін бұзғаным үшін. Ендеше тағы бір рет бұза салайық. Жарай ма? Жарайды. Жарайды. Кеттік. Екеуміз келіскен сияқты едік қой. Дәрігер, кешіріңіз. Мәселе мынада. Мәселе мынада, Құралай. Сіз өз денсаулығыңызды бағаламайсыз. Егер де сізге бәрібір болса, мына менде артық жұмыстан босатыңыз, келістік пе? Дәрігер. Сіз кімсіз? Мен... Бұл кісі менің әкем. Данияр Әлімханұлы. Әркімге қуану керек деп өзіңіз айтып едіңіз ғой. Бүгін мен үшін дәл сондай күн. Осы орталыққа келгелі бері өзімді алғаш рет бақытты сезініп тұрмын. Әкемді де таптым. Атам болса үйде күтіп отыр. Ғұмырымның аз қалғанын білем. Сондықтан қалған күндерімді бақытты сезінуіме рұқсат етіңізші өтінем. Маған керек сол ғана. Жақсы. Абай болыңыз. Сенің мәселеңді реттеуге келдік. Дайынсың ба? Дайынмын. Өзіміздің адам. Сен істеп жүрсің? Мен де барам. Бармай қой, сен еш қатысың жоқ. Данияр, балыққа бірге батқан екеміз. Бірге көреміз. Жақсы жігіттер, кеттік. Әке, Данияр телефон көтермей жатыр. Ол бізді алып кетем деп еді. Бірдеңе жүріп қалдым екен. Дәмерге қарай тұрасыз ба? Жарайды, қызым. Жарайды. Балам, мен қазір келем, жарай ма? Сау бол. Жолда байқап жүр. Жақсы.
соңынан ер. Арттағылар кімдер? Біздің қызметкерлер. Рұқсатыңыз бар ма? Өзіңіз. Кеш жарық мырзалар. Мәселені шешу үшін ұсынысымызды уақытылы қабылдапсыздар. Алдымен біздің адамды көрсет. Аман екеніне көз жеткізейік. Әрине. Көріңіздер. Материалдық шығынымыздың өтеуін әкелген шығарсыздар. Бізде басқа ұсыныс бар. Қандай? Бізге біздің адамды қайтарасыңдар. А біз бұл оқиғаны бір жол аталап мұтамыз. 150 мың долларды ұмыт деп тұрсыз қоймаған, солай ма? Бұл заңсыз қойма ғой. Ал егер де құқық қорғау орындарын тартатын болсам, бизнесіңіз тоқтап қалады. Әйел адамды қорқытуға ұялмайсыз ба? Бұл жағдайда еркек не, әйел не бәрі бір. Өкінішке орай. Сіздермен келісе алмайтын шығармыз. Әсел ханым, мүмкін бір ме? Тұрсын, көмектесем деп едіңіз ғой. Уәдеңізде тұрмыз. Жоспар бойынша іске кіріс. Оқытым. Құда, құда, қазір. Сес. Көп кетіп жатыр. Шыда. Орталық қайда? Дәрдер ұзаққа болмайды. Неге? Барика қалмас. Жарайды. Әуелдер ханаға соғайық. Бас. Тұтқанды көтерші, Данияр. Қабай, ә? 266, шығып барамыз. Я дайын. Мен де сені сағындым. Қазір тұршы, кейін хабарласам. Не болды? Жатқа.
не болды мында? Қолын тарт. Қолын тарт деймін. Кейін түсіндірем. Қане. Әкел, әкел. Қалай студент? Ота жаса одайсың ба? Дайын. Әне, қолымдан келген бәрі істе. Мен ұзақ өмір сүрем ғой. Әрине. Ойымда ма? Менің тойымда. Тойлататып боламыз. Иә. Ойымда ма? Бейбіт, сюда. Сюда. Берш, берш, спирт берш. Сюда. Рахмет саған, сөзде. Жанасың бір, жанасың. Бір өлімді. Бағын. Бейбіт, есін шиған шай осында болсын. Жарай ма? Мұнда не болғанын түсіндіріп, айтыңыздаршы. Кейінірек, Марика. Бәрі дұрыс болғанша осында болсын. Сосын басқа жағалып кетеміз. Түсінді ме? Кезекшілікті қайтем. Оны ойымдама. Өзім сөйлесем. Жарайды. Ең бастысы бәрі дұрыс болды. Бейбіт. Данияр. Қоймаға қатысты мәселені бізге қалдыр. Өзіміз шешеміз. Рахмет. Жарайсың, студент. Бір сынақтан өттің. Елегеніңізге рахмет. 3-4 күнде үйіңде бол, орталыққа көрінбей қой. Ақтым бас екен. Қай жерге барып сен? Орталыққа, отбасын алып кетуім керек. Өтінем тұтқандалшы. Тез-тез жігіттер, тез. Жүгір. Шамы соғып тұр. Абайланыңыздар. Тез. Алтын жар. Диспетчер, байланыста 266. Дәрігер Рудешевке хабарлаңыз. Жол апатына түскен оның әйелі. Алло. Иә? Қалайша? Иә, қазір барам. Тайыр, орталыққа барайық. Тезірек. Не болған? Ашық тас мен жарақаты, денесінде соғылған ісінген жерлері бар. Ішкі ағзасы аман сияқты. Қара тұрыңыз, келер кірсе амансыз. Иә.
жалын.